Бүгін Қызылордада Протон-М зымыран тасығышы апатының салдарына қатысты дөңгелек үстел өтті. Жиынға Ресей ғарыш айлақ агенттігінің шенеуніктері де қатысты. Бұл жолы Роскосмос өкілдерін жергілікті үкіметтік емес ұйымдарын санаға алды. Олар протоннан жанып түскен уытты жанармай қайда кеткеніне жауап іздейді. Себебі арнайы комиссия апат болған аймақта гептилдің ізі де жоқ деген қорытындыға келіп отыр. Ресейде салынып жатқан полигондарда гептилмен жанатын зымырандар пайдаланбайды және шұрылмайды да. Ал Қазақстан аумағында орналасқан Байқоңыр ғарыш кешенінде протондар шұрылады. Бұл бірінші сұрағым. Сосын мұнда гептил ауада өртеніп кетті, оксилителмен араласты деп. Маман ретінде кім айта алады? 600 тонна отын жағармай компоненттерін араластырғанда газды түрде қанша оксид пайда болады? Және ол қайда кетті? Ғарышқа ма? Еске сала кетейік, 2 шілде күні Байқоңыр ғарыш айлағынан ұшырылған Протон-М зымыран тасығышы апатқа ұшыраған болатын. 50 жылға Ресейге жалға берілген айлақтың тұрғындары осы апаттан кейін аяқ астынан келген түрлі ауруларға шалдыққандарын айтып мұшағуды. Бұның бәрі ауаға тараған улы гептилдік салдарынан деп отыр. Алайда Ресей тарапы мұны жоққа шығарады. Гидразин мен гептил Восточный ғарыш айлағында бәрібір пайдаланады. Апаттан пайда болған бұлтты айтсақ, ол 500 метр түбіде болды. Жарылыс кезінде ол тағы да жоғарға көтерілді. Жаңа әріптестеріміз айтқандай, олар сол бұлттың астын өлшеді. Атмосферада болған жоқ. Біздің жолымыз болды деуге болады. Бұлт бір жерге барып қонды деуге негіз жоқ. Қазір апат болған аймақта залалсыздандыру жұмыстарының 3-ші кезеңі өтуде. Осыдан бірнеше күн бұрын Байқоңырда өткен мемлекеттік комиссияның жиынында Қазақстанның экология министрі Нұрлан Қаппаров апат салдарын толық анықтамай, Ресейге Байқоңырдан зымыран ұшыруға рұқсат бере алмайтынын жеткізген болатын. Ал қоғамдық ұйым өкілдері болса, протон ұшыруға мүлдем тыйым салу керек дейді.